жергілікті билік органдары халыққа қол жетімді болуы тиіс, бірақ іс жүзінде олай емес. Сондықтан тұрғындардың жергілікті билік органдары жұмысының тиімділігін бағалау жүйесін пилоттық жоба ретінде енгізу қажет деп санаймын. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев. Жергілікті әкім халқына қаншалықты жақын, осыны білмекке Павлодардың Ақтоғайына келдік. Бұл әкім бағдарламасы, мен Ақбөпе Тәңірберген. Ақтоғайдың үшін аралап келе жатырым, байқағаным ауыл ішілік осындай ұсақ көшелердің өзіне асфальт төселген. Жақсы, тұрмысымыз, жағдайымыз бәрі жақсы, уақытында енді неміз пенсияны алып тұрамыз. Халықтың бәрі тұрмысы жақсы, бәрі крестьянский хозяйство, екі-екі машиналар бар, баздары, қора-қора рас, малмен жақсы тұрып атырмыз. Бұл әкімге келі Ақтоғайда гүлде өзгеріс бар ма? Өзгеріс бар, конечно, спорт площадкалар нетіп атыр, үйдер беріп атырмыз жай специалистерге. Қазір көбі міне картошка басталды ғой, сонда жұмыс істейміз, барлығымызда сонда істейміз міне. Таңғы 6-дан кешкі 11-ге еңбегі жақсы. Конечно, баяуды түгел тамағымызды түгел сондан алып жеп отырмыз, күнімізді сонымен жауып отырмыз. Одан басқа жұмыс орын жоқ, енді қалаға барады, Астанаға барады, мысалы Алматыға барады, біреудің малын жаяды деген сияқты, сондай жұмыстар. Е, ауылда алғаулықым, ауылда жұмыс жоқ бізде. Бірден жастарға ешқандай жұмыс орны болса, жастар қалушы еді. Қазір үлкен кісілер ғана қалды ауылда, пенсионерлер ғана қалды. Ауылдар қазір өзі шашылып қалды бұлай айтқан. Жаман деп айтуға болмайды, жақсы. Болмай ма? Жоқ, жоқ, жаман деп айтуға болмайды, жақсы. Жұмыс істеген кісі әрдайым не болады ғой, жастар жұмыс істеп жатырмын деп. Ақтоғайда мына жерде жаңа үйлер бой көтеріп жатыр екен. Қашан салып бітесіздер? Бізде срок декабрь, 1 декабрьге дейін бітіреміз. Бұл жерде екі қабатты екі үй қысқа дейін пайдалануға беріледі дейді. Халық тұрмыс жағдайы қазіргі осындай сәттерде мысалы көп көмек керек халыққа, көп жағдай жасау керек. Мындай көшедегі құдықтар жұмыс істемейді екен. Біздің улицада жоқ. Мына жерде әкімнің үйінің жанында біреу бар, бітті. Сосын мынан Қайырбайда Максима Горький да бар, бітті. Сіздің көшеге жетпей қапты? Көшеде жоқ, жоқ. Бәлендей болып көше жоқ. Айтқансыздар ғой? Ой, айттап болмайды. Ақша жоқ дейді, бітіп болды дейді, салынбайды дейді. Аудан әкімін білесіз бағы? Жоқ, ой. Келіншегін көрем, қонда малай дейді. Әкімнің келіншегі көршілеріңіз ба? Иә, әнен тұрады ғой. Өзінің көшесі жөнделген, анау барып келуге асфальт салды ғой ол кісі өзіне. Өзіне ма? Иә. Тура бар, тура келеді ол кісі, мына көшемен жүрмей сиырғанды айдағанда жүреді ғой. Ол кісі айдамайды, ана үйінде жеңге айдайды ғой деймін. Бірақ әкімнің үйінің іргесінде тұрған құдық жұмыс жасайды екен, әйтпесе басқа үйлерден ешқандай да айырмашылығы жоқ. Әкім халықтың арасында жүре ме? Жүреді, жүреді. Қаршыға. Жұмысы қалай? Жақсы. Жақсы, сол келгелі міне Құдайға шүкір көтеріліп жатыр ғой. Білеміз, жұмысын істеп жатыр ғой енді. Көріп отырсыз, келеатқанда столбалар істеп жатыр, светті болып. Жақсы, жолдар ондап жатыр. Мен енді көрген емеспін. Былай хатпен шығамын, бірақ та ол кісі жауап бермейді. Қаршығарым. Жұмыс істеп жатыр ма? Істеп жатыр. Жақсы, міне көшені түгел асфальт қылып жатыр, светін түгел беріп жатыр. Аудан әкімін танисыз ба? Танымаймын. Қашқа Зайнолланович. Жұмысы қалай? Жақсы. Бұл әкім жұбас, жұбас әкім баладес. Көңілді қалдырмайды халықтың. Жергілікті халық шаң жуытпай мақтаған,
Ақтоғай ауданының әкімі Қаршыға Арыновпен кездесуге келдік. Хабар жұмат арнасы. Сіздердің аудан әкімдеріңізге сұхбаттасуға келдік. Ол кісі қайда? Қазір өзіңіз кішкі үзілісте қазір келеді. Біз ойлағанбыз, әкім мырза түскі астан асықпай келетін шығар деп. Жоқ, дәл уақытында келді, 14-30 уақыт. Бұл жерде дәл 2 жыл болды әкім болып отырғаныңызға. 2 жыл болды. 2 жылда қандай ілкімді істер атқарылды? Рұқсат болса, мен орыс тілінен айтамын, жарай ма? Неге орыс тілінде айтасыз? Біздің президентіміз айтты, мемлекеттік қызметшілер мемлекеттік тілде сөйлеу керек деді. Кешірім сұраймын, кішкене. Бірақ та мен орыс тілінде айтамын. За 2 года, который я здесь работаю. 2 жылда біраз сындырылды. Әлде кезең күтіп тұрған мәселелер жеткілікті. Бастысы экономика, білім беру, денсаулық сақтау салаларына қатысты сұрақтар. Ауыл шаруашылығын дамыту міндеті тұр. Бұл ретте кәсіпкерлерді тартып, мемлекеттік бағдарламаларды іске асырамыз. Жақсы, мемлекеттік бағдарламалар жүзеге асып жатыр дегеніңіз келіп тұр. Бірақ мемлекеттік тілді неге білмейміз? Ну, могу сказать, что это моя вина. Но я обещаю, что в ближайшее время следующий ваш приезд, я думаю, мы будем разговаривать уже. Тек қана ана тілімен айтамыз. Салынып жатқан үйлер кімге беріледі? 24-квартирный дом, наверное. Біз 24 пәтерлікті кезекте тұрғандарға жалдамалы үй ретінде береміз. Ал ол тізімде 156 адам бар. Ал екіншісін оңтүстіктен қоныс аударғандар алады. Ауданда құрылыс қарқынды, жолдар салынып жатыр. Бұл соңғы жылдары болып жатқан өзгерістер ғой сіздің келуіңізбен. Ну, я не буду говорить, что это моя заслуга. Бәрі менің арқам демеймін. Мысалы, жол компаниясымен әлеуметтік жауапкершілік алу үшін келісімге келеміз. Сөйтіп, бір көшені асфальттап беретін болса, қосымша көлік тұрағында қамти кетеді. Биыл 5 көшені асфальттадық, қосымша 2 көшенің бюджеті нақтыланып жатыр. Енді мынандай сұрақ қойғым келіп тұр. Аудандағы өзгерістер, облыс әкімі осы Ақтоғай ауданының тумасы. Сонымен қатысы бар ма? Ну, скажем так, наш аким области. Біздің облыс әкімі мұнда аз уақыт қана тұрып, Тереңкөлге көшіп кеткен. Әлеуметтік сұрақтардың жүзеге асуында облыс әкімі өз туған жеріне де көңіл бөліп жатса жақсы ғой. Жұмыс бар. Қазір жергілікті кәсіпорында өнім алатын кезде 400-420 адам жұмыс істейді. Бізде 4800 халық бар. Ол жерде тұрақты жұмыспен 200 адам қамтылған. 2021 жылы 1000 басқа арналған үлкен сүт фермасын ашады. Ол жерде 35-40 адамға жұмыс береді. Жолақ сорда интернетпен жол қашан пайда болады? Ну вот это наш вопрос по интернету систем. Интернетті тиісті компания қолға алды. Керегі ұялы байланыс. Әзірге жоспарда жолы 165 шақырым. Оны біртіндеп шешеміз. 86 шақырымнан бастап 22 шақырымға жоба жасалды. Оған 1 миллиард теңге көлемінде қаржы қарастырылған, бірақ әлі бөлінген жоқ. 2020-2021 оқу жылын Шолақ сор қалай оқиды? Оларда биыл интернет бармайды ғой күзде. В самом Шолақ соре интернет есть. Бізде интернеті жоқ, мектеп жоқ. Шолақ сордың өзінде интернет бар. Оларда тұрған мұнара әлсіз. Біз қазір жобалды ауылына дейін тартып қойдық. Әлі ары қарай 80 шақырым тарту керекпіз. 2021-2022 жылы болады. Қашан нақты сумен қамтыласыздар? 100%? Ну, наверное, в 22-м году это. 2022 жылға дейін 100%-ке жетеді. Тіпті халқы аз елді мекендерге су тартамыз. Өзіміз тұратын шағын аудан бар. Тұрғындар микрорайон деп атайды екен. Сол жерде бір көшеге жол жетпей қалды дейді. Да, микрорайон у нас есть проект на 200 миллион. Шағын ауданға 200 миллионның жобасы жасалған. Аудан орталығының жолын ашар жалғыз бөлігі. Ақша бөлінсе жөндейміз. Алдағы уақытта қалай қарай көркейеді? Самодостаточный район. Өзін-өзі қамтып отырған аудан. Болашағы зор үміт күттіреді. 5 жылда танымастай өзгереді. Өйткені бұрын жағдайы тым нашар өлке саналған. Қазір қарасаңыз көз қуанады. Тұрғындардың үдере көшуі тоқтады. Сіз қандай әкімсіз? Қазақша білмейтін әкімсіз? Тағы? Ну, самое главное, я... Бастысы, мен өзімнің шамам нақты келетін. Жүзеге асыралатын болсам ғана сөз берем. Айтқанымда тұрам. Ал жүзеге аспайтын нәрсеге бос уәде бермейм. Ал еңбекті бағалау халықтың еншісінде. Уәде бересіз, берсеңіз орындайсыз. Әрине. Жергілікті халық өзіңізді тани ма? Ну да. Сағила Ақбердинова деген келіншегі жолықты. Мен Ақбердинова бұл, енді мені әкімдер бәрі біледі. Мен Абай 126-та тұрғам. Менің үйімді сынусқа жібергені, өйткені авариялық состояние болды. Содан маған микрорайоннан үй алып, мына микрорайондағы 350 мың үйін берген. Енді сол үйді менің атыма бермей отыр. Үлкен әкім біледі. Пускай ко мне на прием придет. Менің қабылдауыма келсін. Мен қазір мәселенің анық қанығын білуге уәде беремін. Сосын нақты жауабын беремін.
ауданының әкімі Қаршыға Арынов, мен бостан босқа уәде бермеймін дейді. Ал уәде берсем, міндетті түрде орындаймын деп отыр. Ал маған берген уәдесі, келесі жылға дейін қазақ тілін меңгеріп, сұхбатты қазақша берем деп отыр.